Саған сұрақ. Айт. Сен жаңа маршрут айдайсың да, 15 жасар бала маршруттан түседі да, 25 жасар бала маршрутқа мінеді ғой. Водительдің жасы қаншада? 15 жасар бала түседі. Ә, 25 жасар біледі. Водительдің жасы қаншада? Онда ма? А? Адам осыншалықты логикаға нөл болады. Мен саған басында айттым ғой. Сен маршрут айдайсың. 15 жасар бала түсті, 25 жасар бала мінді. Водительдің жасы қаншада? Сен маршрут айдайсың. 15 жасар бала түсті, 25 мінді. Водительдің жасы қаншада?